Давай тебе 5 секунд демалмай көрейікші. Ештеңе өзгерген жоқ. Енді дүние жүзінде 5 секундқа ауа жоқ болып кетсе не болады, соны ойланып көрейік. Бірінші кезекте негізі барлық құрылыс материалдары, темір, тастан жасалған үлкен сарайлар барлығы ауаның арқасында бір орында қалып тұр. Егер дүние жүзінде ауаның қысымы жойылып кететін болса, онда ол ғимараттардың барлығы бір уақытта құлап қалады. Екінші кезекте, егер сіз жағажайда демалып жатқан болсаңыз, онда ауаның күннің көзіндегі сәулелерді ұстап тұратын бөлігі жоқ болып кеткен кезде 5 секунд сіздің денеңіз толықтай күйіп кетуіне жетеді екен. Соңғы нәрсе ол от дегенсіз оттың жанбауы, яғни ауа болмаса от та болмайды. Орта есеппен әуеге бір күнде 25 мың лайнер көтеріледі. Егер адамдардың саны 100 деп ойласақ, бір уақытта тоқтаусыз 2,5 миллион адам ауада ұшып жүреді екен. Ал 5 секундтың ішінде барлық самолеттар тоқтап қалғаннан кейін, ол адамдардың барлығы өкінішке орай құлап бастайды. Дәл сол сияқты жүзіп бара жатқан кемелер, жолда жүріп бара жатқан көліктер барлығы бір уақытта тоқтап қалады. Осылайша 5 секундқа ауаның жоқ болып кетуі өте үлкен зардаптар алып келуі мүмкін. Бірақ біз дәл қазір оны уайымдамаймыз, себебі ол нәрсе ешқашан болмайды деген үміттеміз. Дәл осындай қызықты сұрақтарыңыз болатын болса, қойып кетіңіздер, біз жауап беріп кетуге тырысамыз.